Қалалық көп салалы медицина колледжінде елбасының биылғы 4-ші өнеркәсіптік революция жағдайындағы дамудың жаңа мүмкіндіктері атты жолдауы талқыланып, өзара ой-пікірлер ортаға салынды. Қала әкімінің орынбасары Ғани Рысбеков мәңгілік ел идеясын ұстанып, мақсат мен міндет айқын бағыт-бағдарды қолдауға шақырды. Ал енді осы жерде осы ұлтаралық мәселелерді туындатып, араздық жасап, бір бала қазақ бала мен өзбек бала екеуі ерегісіп қалса, соған артында тұрып, son top kurup, osunda kilensiz jadaylar keltirip jatkanlar öte köp. Sonu ultaralık meselege aynaldırıp jibergisi kelip jatkanlar köp. Bul öte dürüs emes. Bizim arğı tegimiz bir. Mına Şıngıs Ханды özleriniz okup karasanızlar, o jerde özbek kazak degen mesele jok o jerde. Ol zamanda özbekler, kazaklar degen bolgan emes. Bäri bir bolgan. Mına osunday ülken meselelerimiz var. Sonra osunu sizlerge biz aytamız, öytkeni sizler sanalısızlar, sizler oku jatkan azamatsızlar, bilimde azamatsızlar. So bilimlerinde ar qaray tereңдетіп, odan ar qaray mına qoğamğa payda keltiretin jağına köşümiz kerek. Sondan osı tirlikte bärlikterinizge sättilik tilaймын, jaqsı okuñızdar, jaqsı bilim beriñizdar mına apaylarımız, ağaylarımız. Mına mäңгілік елімізге жетейік. Sol mäңгілік елде mına біздердің, mına sizlердің ұрпақтарыңыз mäңгілік бақытты болсын. Өзара баяндама жасасқан оқытушылар да биылғы жолдаудағы негізгі 10 басымдықты алға тартып, ондағы адами капитал мен ақылды қала міндеттерін жүзеге асыруда барлық мүмкіндікті пайдаланатындықтарын жеткізді. Жолдаудың ерекшелігі де сол: рухани жаңғыра отырып, адами капиталды құру. Осы бағытта жастармен бірлесе отырып, жұмыс жасау керек екендігін ескерген оқытушылық құрамда жолдауға барынша қолдау білдіріліп, міндеттерді орындайтындықтарын жеткізді. Енгізудің көшбасшысына айналуы тиіс. Ресурстық әлеуметті одан әрі дамыту, ақылды технологиялар, агроөнеркәсіп кешенін қарқынды дамыту мүмкіндігі. Көлік логистикасы инфрақұрылымның тиімділігін арттыру. Құрылысқа және коммуникалдық секторға заманауи технологияларды енгізу. Қаржы секторын қайта жаңғырту, адами капитал жаңғырту негізі. Тиімді мемлекеттік басқару, жемқорлықпен күрес және заңның үстемдігі ақылды қалалар, ақылды ұлт үшін. Бірінші нақты міндет кәсіпорындарымызды жаңғыртуға және цифрландыруға бағытталған. Биылғы жолдауға негіз болған бағыттардың бірі мемлекеттік басқарудың тиімділігін арттыру, осылайша жаңа технологияларды қолданудың мүмкіндігі басымырақ болмақ. Сондай-ақ бизнесті қолдауға ерекше мән берілуде, оның дамуына кедергі болар бар мәселелерді шешіп, оларға қосымша мүмкіндік беру жағы да қарастырылған. Бір сөзбен айтқанда, мүмкіндікті тиімді пайдаланып, бизнес процестерін жеңілдету қажет. Бүгінде еліміз әлеуметтік міндеттемелерге кепілдік беріп, әлеуметтік төлемдер көлемін арттыруға қауқарлы. Оның ішінде мұғалімдердің еңбекақысын арттыру, сала мамандары ынталандырып оқу сапасына да әсер ететіні анық. Сондықтан бұл тұрғыда ұстаздар мәртебесін көтеруге айрықша мән беріліп отырғаны түсінікті жағдай. Ақерке Жұмабайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.